Павлодарда жылыжай жұмысшылары 3 айдан бері жалақсыз жүр. Кәсіпорынның қызметкерлері алдындағы берешегі ондаған миллион теңгеге жеткен. Осы аралықта депутаттарға да хат жазып, еңбек инспекциясы мен соттың да есігін қақты. Алайда өндірілген еңбек ақы жоқ. Ал жылыжай қожасы болса, бизнесін тастап басқа қалаға қашып кеткен. Мәселенің мәнісін аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы анықтап көрді. Бұл жылыжайда 50-дей адам еңбек ететін. 3 айдан аса жалақы бермегеннен кейін 20-ға жуық жұмысшы кетіп қалды. Қалғандары маңдай тер нәпақасынан үміт үзбей әлі жүр. Қақпаған есік аттамаған табалдырық қалмаған. Әзірше еш нәтиже жоқ. Данный руководитель задолжал именно мне. Ол басшының маған берешегі 720 мың теңгеге жетті. Мамыр айынан бастап жалақыны жартпады. Алғашында 50 мың аванс беріп жүрді. Ал шілдеден бері мүлде төлеген жоқ. Я отработала, вот полтора месяца не дали зарплату. Менің жұмыс дегеніме бір жарым ай болса да жалақы берген жоқ. Мен жер үйде тұрамын, көмір отын алу керек, несием де бар. Басшы күнде уәде береді. Соңғы жолы WhatsApp-ына жазған едім, 30 мың теңге жіберіпті. Ол ақша неге жетеді? Жылыжай жұмысшылары Павлодардың еңбек инспекциясына шағымданған, алайда олар арызды Алматыға жолдапты. Өйткені кәсіпорынның ресми тіркелген жері Алматы қаласы. Енді кәсіпкермен соттасу үшін мыңнан аса шақырым сапар шегуге тура келеді. Онсыз да жалақыға жармай жүрген жандарға оңай соқпасы анық. Ходили по защите труда. Еңбек инспекциясына барсақ, олар біздің арызымызды Алматыға жіберіпті. Содан кейін сотқа бардық. Олар шағымымызды қайтарып берді. Сотты Алматыда өткізбек. Біз Павлодарда тұрамыз. Соттың осында өткенін қалаймыз. Бірақ арызымызды қабылдамады. Қазір мәселемен Алматының еңбек инспекторлары айналысып жатыр. Әйтсе де, жылыжай қожасы әзірге нақты жауап бермей жатқан көрінеді. К нам 4 раза обратились граждане. Бізге АДМФ компаниясына қатысты жалақы бойынша заматтар 4 рет шағым түсірді. Үшеуі бойынша тексеру жүргізілді. Әкімшілік жауапқа тартылып, кемшілікті түзеу жөнінде нұсқаулықтар берілген. 10 күн ішінде олар түсініктеме беріп, нұсқаулықтарды орындауы тиіс. Егер орындамаса, сотқа береміз. Жылыжай қожасы биылғы жылдың соңғы өнімін жинап алып тайып тұрған. Телефон тұтқасын көтермейді. Естуімізше Қарағандыда жүр. Ал кәсіпорынды басқа бір кәсіпкерге жалға беріпті. Жаңа басшы жалақыны кешіктірмеймін деп отыр. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.